Жақын күнде болған митингте егемендігімізді еншілегісі келгендер қаншама адамды қыршын етті. Елге үлкен майдан ашқан шабуылшылардың әрекеті жұртшылықты алаңдатып қойды. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев мәжіліс отырысындағы сөзінде мемлекеттік төңкеріс жасағысы келгендердің ниеті іске аспағандығын жеткізді. Бұл мәлімдемені тыңдаған ордабасылық зиялы қауым өкілдері мен ауыл ардагерлері құптап, жұмысқа ойын жүзеге асырғысы келгендерге қатаң шара көрсетіледі деп сенеді. Сондай-ақ наразылықты желеу еткен бас бұзарлардың шетегіне ермеуін тілеп, тыныш тірлігінен айырылған тұрғындарды сабырға шақырды. Бүгінгі үндеуде осы жағдайдың бәрі тегіссіз түгел айтылып, халықты тыныштандыру, ынтымақ бірлікке жұмылдыру жайында айтылды. Әрине, бұл да үлкен бір күш деп есептеймін. Халыққа үндеу жариялап, оны халықтың осындай жағдайға жеткізуінің өзі үлкен бір саяси бізге шешім деп ойлаймыз. Басқұзарлардың бәрі тегіс ауыз ұсталып, шетінен құрықталып жатыр. Біз оған әрине қуанамыз. Еліміздің тыныш болғаны, бірлігінің берекелі, мерекелі болғаны біз үшін үлкен қуаныш.